2023 жылдың жарты жылдығында визит Шымкент туристік ақпараттық орталығы арқылы Шымкент қаласына 22 мыңнан астам шетелдік туристер келген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда орталық үшін айтарлықтай үлкен жетістік. Туристік ақпараттық орталығының тіршілігі жұмыс барысы жайлы әріптесім Ұлжан Дадан толығырақ баяндайды. Шымкент табиғатмен тамсандыратын тарихы терең қалалардың бірі шырайлы мекенге шетелден арнайы келетін қонақтар да аз емес. Мамандардың айтуынша қаламызға Европа елдерінен туристер көп келетін көрінеді. Келудегі басты себептерінің бірі салт-дәстүр қасиетті мекендерді көріп аралап, ұлттық киімдермен танысуды жөн көреді екен. Осы жылдың басында көктемде, яғни Дели-Шымкент бағыты ашылған болатын, соған байланысты Индиядан туристердің саны өте көп келуде. Осы недавно біз инфотур жасадық, ақпараттық блок тұр. Сол кезде бізге Индиядан, Турциядан, Азербайджаннан, Қырғызстан, Өзбекстаннан блогерлер келді. Және олар осы Шымкенттің әртүрлі жаңағыдай туристік орындарымен танысып, өздерінің инстаграмдарында енді керемет ахват десек болады. Соның арқасында қазір бізге келесі болатын инфотурларға көптеген блогерлер жазылып жатыр қазірден бастап. Сондай-ақ орталықта туристерге ақысыз қызметтер де қарастырылған. Атап айтқанда гид маманы қала бойынша аралатып таныстыра алады. Сонымен қатар туристер саны 40-50 адамнан асатын болса, қосымша көліктер де қарастырылған. Негізгі біздің қызмет сол ақпаратпен қамтамасыз ету келген туристерді бізде сол көркем жерлерді көрсету, Шымкент көркем жерлерін, тек қана көркем емес, сонымен қатар қай жерде қонақ үй бар, мейрамханалар бар, қай жерде тамақтануға болады. Мысалы, кешке қарай мәдениет ошақтары бар бізде, соларға қалай баруға болады, толық қамтамасыз етіп отырамыз. Ақпараттық орталықта туристерден бөлек балалар туризміне де ерекше көңіл бөлуде екен. Балалар туризмінде Қазақстанның түрлі қалаларына арнайы турлар қарастырылған. Ұлжан Дадан, Нұркен Жалбиев, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.